Армысыздар, ардақтағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер, эфирде сырласайық бағдарламасы, бүгін күн бейсенбі, бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын дейміз, жақсы жаңалықтарға толы болсын дейміз. Сонымен қатар біздің сырласайық бағдарламасын үнемі күнделікті сағат 15:00-ден 16:00-ге дейін көруді ұмытпаймыз дейміз, өйткені дәл сізге қазіргі кезде өміріңізге қажетті барлық ақпарат та мағлұмат та біздің бағдарламадан табылады. Сонымен біз бүгін қыз-келіншектеріміздің сұрауы бойынша қазіргі таңдағы емдеу тәсілдерін түр-түрлерімен таныстырып, өздеріне қажеттісін табу жолында көмектесу үшін бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбын халық емі ме әлде медицина ма деп айдарлап қойдық. Бұл тақырыпта біз көп нәрсені айтамыз деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп отырған мамандар менен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Сайра Шыңғысхан, Шығыс Тибет медицинасының маманы, және де Жанар Батырханова, Тоқ қожа қыза дәрігер хирург. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Тамаша, бәрекелді. Өте жақсы, келгендеріңізге, уақыт тауып келгендеріңізге, біздің қыз-келіншектерге дұрыс бағыт-бағдар беруге келіскендеріңізге көп рахмет деп айтқым келеді. Жалпы енді айтайын дегенім, мына халықта сөз бар ғой, өзі ауыр жаңағы ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп, иә. Енді жасыратыны жоқ, бүгінгі таңда бізде экологияның нашарлығы бар. Адамдардың жүйке жүйесінің нашарлауы, қазір сөз көтермейтін заман болып кетті. Осы ауру сұрқаудың түр-түрі қазір, дамып кетті. Бұрындары ондай ата-бабамыз, мысалы, аттың қомында жүрген кезде соншалықты қатты көп емес еді. Бірақ қазір түрлі балалардың арасында да ДЦП дейді, басқа дейді, тіпті кішкентай шақалақ енді дүниеге келген өмірдің есігін енді ашқан 3-4 айдағы балада онкология табылып жатыр. Бұған не себеп? Осының бәрін жік-жігін ажыратып айтсақ деймін. Сонымен халық емі дегеніміз не? Ол неге олай айтылады? Тарихменен анықтамалығы жайында айтып кетсеңіздер. Сәлеметсіздер барлықтарыңызға. Халық емі дегеніміз ұлтымыздың шипагерлік категориясына жататын дара медицина. Ол енді сонау сақ дәуірінен келе жатқан, халық арасында тарап келе жатқан енді өте бір үлкен медицинаның біріне жатады. Оған дәлел енді мына өте бойдақ тілеуқабылуы деген шипагер атамыз. Деген мен шипагерлік баян деген кітап туралы естіп білдім, осы жайында айтып кетсеңіз. Сол өте бойдақ тілеуқабылуы деген бабамыз енді сол кісі осыдан 14-15 жыл ғасыр бұрын өзінің 30 ұрпағын артына қалдырып ғылыми түрде дәлелденген бұл. Осындай шипагерлік баян атты кітаптарын шығарып қазіргі таңда осы біліммен көптеген біздің дәрігерлер сусындап қазіргі Қытай Республикасында бәлінсесі бар кәдімгі үлкен. Үлкен бәлінсе бар, иә. Бұл кісі енді біздің тікелей, біздің қазақ халқына. Қазақ халқына байланысты. Жалпы қазақ халқының қазақ халық емшілік жолындағы жол бастаушысы деп тапсақ болады. Болады. Танысақ болады. Ол туралы бірақ бізде өзіміздің елімізде білмейміз, иә. Медицина саласында сіз кәдімгі дәстүрлі медицина жаңағы мекемесінде білім алып, институт қабырғасында. Бұл кісі жайында айтыла ма жалпы? Бұл кісі жайында айтылған жоқ, бірақ мені осы бағдарламаға шақырған кезде мен біраз мәліметтерді ақтарып қарадым да, и сол кезде осы кісімен таныстым. Негізі атын бұрыннан да естігенмін. Именно осы қазақ емшілігі жайында білетін адамдардан естігенмін, бірақ кеше ақпараттар көзінен қарап көрсем, 570 жыл бұрын Қытай Тілеуғабыл өте бойдағұлын кітабын прям алып қазақ Қытай тіліне аудартқан екен. Енді қазіргі уақытта Синьцзян ұйғыр автономиясында университет бар екен, именно сол университетте жоғарғы оқу орнында осы кісінің прям қазақ медицинасы деген факультетінде біздің қазақ емшілігі оқытылады екен. Бірақ өкінішке орай бізде Қазақстанда жоқ қой бұл. Осы біздің Қазақстанда бар сол жерде оқып жатқан студенттер бар. Студенттеріміз бар. Сөзіңізді бөліп кеттім, кешірім өтінем. Осы кісі жөнінде, осы кісінің
қалдырып кеткен, мына қазақ халқына қалдырып кеткен, мына да керемет байлығы жөнде кеңірек айтсақ, өйткені екінің жаңағы бірі біле бермейтін ақпарат, сосын біз қазақ білеміз керек қой негізінде. Енді бұл кісі туралы айтатын болсақ, өте бұл кісінің енді том кітаптары өте көп. Бірақ енді бұл жаугершілік заман дейміз ғой, сол кезде көп жоғалған екен. Қазіргі өзіміздің ғалымдар зерттеп, біразын тауып, енді ол медицина тілінде аударылмағандықтан, кейбіреу енді дұрыс аударылмаған болу керек деп ойлаймын. Сондықтан әзіргі таңда қолданып жатқандардың бәрі өте мына оң нәтиже көрсетіп жатыр. Емделу арқылы көптеген ауруларды жазып, мысалы сол кездерде анализ болмаған, жаңағы қан талдау болмаған. Қазір айтамыз ғой, не дейміз ана? Диагностика. Диагностика болмаған. Сол кезде ол кісі кәдімгі кіші дәреттің өзін, иісіне қарап, түріне қарап, аурудың түрін айтқан. Қанның өзін жаңағы суға тамызу арқылы, оның бүйрек ауыра ма, бауыр ауыра ма, осыларға дейін зерттеп. Бұл кітапта не қамтылған? Енді бұл кітаптың бүкіл мына терапия аурулары бүкіл осы кітаптың ішінде қамтылған. Бұл кітапқа қалай қол жеткіземіз? Бұл кітапқа қол жеткізу үшін мен сіздерге осы эфирден кейін жаңағы номерім бәрін беріп кетемін ғой. Бізде жалпы қазақ жұртшылығының сатып алуға мүмкіншілігі бар, иә? Мүмкіншілігі бар. Өйткені қазіргі таңда осы біздің Астанада да міне Қайрат Айдархан ұлы деген кісі міне мен ала келдім. Міне бірінші томы және екінші томы. Қазір ежелгі емшілік іздері дейді. Міне зерттелу үстінде қазір. Дәстүрлі медицина мен қазақ емшілігін бірлестіріп отырып, қазір бұл енді үлкен талқыда, әлде зерттелу үстінде. Бұл кісі кім болады? Қайрат Айдарханұлы. Бұл кісі жазушы. Жазушы-дәрігер. Жазушы-дәрігер. Түбі қай жақтан? Қытайдан. Қаншалықты ол біздің өзінің атамекеніне оралып осы мәселені көтеріп жатыр ғой қазіргі таңда? Иә, қазіргі таңда осы зерттелу үстінде, әлі де зерттелу үстінде болып жатыр. Жақсы, біз бұл туралы әлі де айта жатармыз, өйткені қазіргі таңда біз білеміз, иә, дәстүрлі медицина тек қана жаңа түрлі екпе, жаңағы дәрмектер, система дейді, басқа дейді, оның түрі көп. Оның бәрі шын айтқан кезде жартылай химия, синтез. Ол қаншалықты адам ағзасына пайдасы бар, ол әлі енді уақытша емес, енді емдейді ғой. Расында мықты-мықты дәрілер олар өте қымбат тұрады. Негізінде өте қымбат тұрады. Қазіргі таңда енді неден бастарымды білмей тұрмын, өйткені қазір отбасында қанша адам болатын болса, соншалықты бәрінде әйтеуір бір ауру түрі бар енді, иә? Расында. Ауырмау үшін мына халық медицинасы, халық емшілігі жөнінде, халық емшілігіне бізде қателесетін бір тұстарымыз, бақсы балгерлерді халық емшілігіне жатқызып қояды. Бұл өте қате пікір. Бақсы балгер ол бөлек нәрсе. Халық емшілігіне, жалпы біздің қазақтың ұлттық емшілік түріне не жатады, қалай емдейді? Мысалы, үйде әжелеріміз, жеңгелеріміз, аналарымыз өздері бір өздерінің білген бір халық емшілігіменен емдейтін бір жолдары болған. Осы жайында айтып кетсеңіз. Қазақ емшілігіне енді өте көп, мысалы, хайуанаттардың ішкі органдарын алып, өті дейміз, жаңағы ішкі органдарының барлығы емге жатады. Шөптер, шөптердің жапырағы, тамыры, гүлдер, содан кейін жаңағы кен өнімдері, жәндіктер, осылардың барлығы жаңағы даже өзіміздің ішіп жүрген айран құрт ірімшігіміз, сүтіміз, қойдың майы дейміз, иә, осылардың барлығы қазақ емшілігіне жатады. Буалау деп қоямыз, мысалы буалау дейміз ғой, ол мысалы буалау дегеніміз булау. Иә, ол жаңағы мысалы ертеде қазақтарда жаңағы қойды сою арқылы жаңағы жынына соған оранып, мысалы денедегі ревматизм дейміз, жаңағы суықтарды алу арқылы соған орану арқылы мысалы онда емдік рөл орнына қойды сойғаннан кейін соның терісіне сосын кейде біреулер қанына шомылдыратын болған, мысалы ол қаншалықты? Айта бастаңыз.
терісіне шомылдыру, жынға түсіру деген ол кәдімгі қойды бүтіндей сойып алады, сөйтіп терісін бүтіндей шығарып, соның ішіне адам отыратындай жағдай жасайды. Қойдың терісі ыстық қой. Ыстық болғандықтан денедегі жылуды сақтап тұрады. И бүкіл қабыну ауруларының бәрі сол арқылы шығып кететін болған. Бұл қаншалықты ғылыми дәлелденген? Бұл ғылыми дәлелденген, себебі қазір мысалы қойдың майын салыстырып айтып кетейін, қойға байланысты айтылып жатқасын. Себебі қойдың майы, мысалы құйрық май дейміз, бәріміз екінің бірі біледі ғой, қазақ не сөз сүйгеннен, не көз сүйгеннен ауыратты. Бірақ ғылыми зерттелген қойдың майының ішінде мысалы бета-каротин, А, Е витаминдері, өте сирек кездесетін Б1 витамині, ланолин деген заттар бар. Бұл заттардың бәрі иммунитетті күшейтеді. Мына біздің денеміздегі жасушалар, денеміз жасушадан құралған ғой. И ол жасушаның сыртындағы мембранасының жаңағы құрылымын сақтайды. Оны сыртқы бір зақымданудан қорғап тұратын осы именно қойдың майы. Сондықтан бізге мен өзімнің анам кішкентайымнан солай алып жүгіретін қойдың майын. Ішім ауырса қойдың майы, тамағым ауырса қойдың майын ішкізеді. Сол кезде жүрегім айнып ішпеймін дейтін едім. Қазір анам жоқ, бірақ өзім соны іздеп ішетін болдым. Себебі мына ішекте воспаление болады ғой, бізде қабыну деп айтамыз, колит деп айтылады медицина тілі бойынша. Ал халық емшілігінде мен апамдардан еститінмін. Сенің ішің жаңа желленген екен, немесе сенің суық кірген екен, немесе сенің ішің ыстық екен. Ыстық екен дейді. Соған қарсы ем қолданады. Енді осы суық болған кезде қойдың майын шайға салып ішсеңіз, бұдан асқан ем жоқ. Себебі бұл кезде антибиотик қолдануға болады. Сүтті шайға ма кәдімгі? Жоқ, сүтті шайға емес. Кәдімгі қара шайға салып ішсеңіз де болады. Күніне бір рет пе? Күніне бір рет, үш ретке дейін. Сүтті шайға да болады. Иә, үш ретке дейін созуға болады. И бұл кезде кәдімгі ол жаңағы свойствосын, жаңағы құрылымын құртпайды, яғни бүкіл витаминдерді береді сізге, жылуды сақтайды ғой май деген. И адамның ары қарай тез оңалып кетуіне әсер етеді. Мысалы сіз 3 күн немесе 5 күн антибиотик алып жүргеннен қарағанда антибиотик ала берсеңіз, ол кейін сізге әсер етпей қалуы мүмкін. Ал қойдың майын сіз 3 күн тоқтамай ішсеңіз, оған қоса жаңа ыстық шайыңыздың көлемі көп болатын болса, сіз аяғыңыздан тіке тұрып кетесіз. Оған дәлел, мен осы коронавирус басталғалы бері мен бірде бір рет дәрішкен адам емеспін. Өзім дәрігер болсам да, мен тек жаңа қойдың майын салып ішемін. Немесе шайды көп ішем, ыстық шайды. Себебі бұның пайдасы шынымен де өте зор. Осыған келген кезде жаңағы неге салу деген өте пайдалы, жынға салу деген. Бірақ қанға салу ол дұрыс емес деп ойлаймын мен. Себебі ол жаңағы бақсы балгерлердің істеп кететін нәрсесі. Себебі қанды, мысалы қойды бауыздағанда не үшін бауыздайды? Мына қандағы жаңа мен айтып жатқан токсин, шлак, бүкіл керек емес заттың бәрі шығып кетеді де, мына ет тазару үшін бауыздайды бисмилламен. Қойды сол үшін бауыздайды. Сол кезде ол сондай лас қанға сіз қалай шомыласыз, иә, мысалы. Сондықтан бұл әдіс дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан тек жаңағы қойдың терісін жамылуға болады. Бірақ тағы бір қазақтардың қолданатын әдісі бар. Кәдімгі қойдың қарнын алып, соның ішіне салатын. Бірақ ол кішкене гигиена жағынан жақсы. Біз бұл жайында әрі жалғастыратын боламыз. Негізгі тақырыбымыз қаншалықты қазіргі таңда халық емін дәстүрлі медицина, заманауи медицина қолдайды. Кеспейтін тұстары қандай? Қаншалықты біздің мемлекетте пайыз дәстүрлі медицинаға қаншалықты адам жүгінеді, және де халық еміне қаншалықты жүгінеді? Қазіргі таңда Қытай халық медицинасы дегеніміз бар, Тибет медицинасы дегеніміз бар, басқа да медициналар кіріп жатыр, иә, негізінде әр халық өзінің медицинасына әкеліп кіргізіп жатыр. Осы жайында ара жігін ажыратып берсеңіздер, және қазір сіз толығырақ айтып кетсеңіз, Арумет өзіңіздің орталығыңыз бар екен, ол орталық немен айналысады, қаншалықты сіздің орталығыңызға келіп емделіп кеткен адамдар бар, нені емдедіңіздер осы жайында? Жарнама болмасын, бірақ біздің хабарымыз болу керек деп ойлаймын. Жақсы, онда сол біздің Артымет орталығымызға көбінде келетін аурулар, науқас кісілердің көбісі жаңағы Алматы негізі суық, сіз дейміз ғой кішкене, салқын. Болғандықтан мына ревматизм, мына тізе буын аурулары өте көп келеді. Сондықтан мына тізеден жаңағы жүре алмайтын кісілер, мына бел омыртқа шойылу,
Кыржа да қоямыз. Осымен көп кісілер келеді бізге. Осымен біз көп кісілерді осы уақытқа дейін жаздық, нәтижесін, оң нәтижесін көрдік. Халықтарда өздерде біледі, рахметін айтып жатыр. Енді жаңағы дәстүрлі медицина мен екеуінің несін айтатын болсақ, қазір дәстүрлі медицинада да, мысалы, бауыр ауруларына қазір шөптеріні осы 10 жылдың арасында көбейіп жатыр. Сіздер байқайсыздар ма? Аптекаға барсаңыздар, қазіргі шөптің құрамын көрсеңіздер, дәрілердің құрамын көрсеңіздер, көбінде шөп әзір. Сондықтан бұл қазір екі медицинаны біріктіріп емдесе, нәтижесі одан да керемет болайын деп тұр. Өзім солай айта аламын. Енді қазіргі таңда жаңағы гирудотерапия деп жатамыз, иә. Сосын жаңағы не бар, хиджама деп жатамыз. Қазіргі таңда көп жерде хиджама, хиджама, хиджама деп жатамыз, иә. Хиджамаға қазір енді шын айтқан кезде екінің бірі бара ма, бармай ма, ол мені толық айта алмаймын, себебі мен тікелей үлкен телеканалдың атынан сөйлеуші болғаннан кейін мен толық айтпай ақ қойын, бірақ дей тұрған мен осы хиджаманың қаншалықты пайдасы бар. Қазіргі таңда хиджама орталықтар көбейіп кетті. Осы хиджаманы бизнес көзіне айналдырып алған жоқпыз ба? Адамдардың көзі шын айтқан кезде барлығын бірде ашық деп айта алмаймыз. Хиджаманың кесірінен кейде ол қаншалықты жаңағы стерильді түрде жүргізіледі. Кейбір жағдайлар бар, жаңағы инфекциялар кіргізіп, өте асқынулар болған жағдайлар бар, иә? Жылына бір рет жасалынатын хиджаманы айына екі рет келіп алып тұрыңыз, артықшылығы болмайды деген сияқты дүниелер де айтылып жатыр. Осы жайын басқасын ажыратып алсақ. Хиджама негізі медицинада, қай елдің медицинасын алсақ та хиджама бар, яғни денеден белгілі бір мөлшерде қанды алып тастау, ол міндетті түрде бізге жеңілдік алып келеді. Мысалы, Корей сериалдарын көретін адамдар болса, олар асқазаны тамаққа қатты толып кететін болса, саусақтарын ұшын тесет, сол кезде оларға жеңілдік келеді. Бұл нені дәлелдейді? Бұл сыртқа шыққан сұйықтық біздің денемізді сәлде болса жақсартады деген сөз. Сондықтан бізде енді Қытай медицинасынан бар қан алу, біздің жаңағы ислам медицинасында бар қан алу түрі көп, бірақ негізі Пайғамбар сөйлесі алам көрсеткен хиджама деген бір 5-6 нүктеге ғана қойылатын банкі болып есептеледі. Және ол мүмкіндігінше ауырған кезде емес, қайта алдын алу үшін аурудың жасау керек болып табылады. Профилактика. Профилактика ретінде. Бірақ ауырған кезде де ол өте жақсы көмектеседі, себебі организмде бізде 5-6 литр қан бар ғой, бірақ соның бәрі бізде айналымда жүрмейді. Оның жартысы депода, яғни запас қорда жиналады, бауырда, аз бөлігі өкпеде, терінің астында деген сияқты. Енді бізге сыртқы ортада неше түрлі нәрсе келіп түсет, ауыз қуысынан, мұрын қуысынан, жаңағы әртүрлі тамақ ішеміз, дәрдәрмек ішеміз, түрлі сусындар ішеміз, осының бәрі біздің қанымызға келіп түседі бірінші. Ал қан өз кезегінде бүкіл органдарды жаңағы оттегімен, қоректік заттармен байытатын орта болған үшін хиджама кезінде мына хиджама мен банкі мен қанды алып тастаған кезде қайтадан сүйектің кемігінен қанның жаңа балапан клеткалары шығады. Эритроцит, лейкоцит, тромбоцит деген. Сөйтіп ол иммунитетті көтереді біріншіден, екіншіден бүкілмен толығымен жаңарат организм. Неге? Себебі жүрекке көп қанды лақтырғаннан қарағанда, қазір екінің бірінде, мысалы, инсульт, инфаркт немесе қан қысымының көтерілуімен ауырады ғой. Осы жүрекке көп қанды лақтырғаннан аз қанды лақтырған әлдеқайда жеңіл, ол өзінің насостық қызметін дұрыс жасайды. И оған сәйкесінше бүкіл өмірге маңызды бауыр, бүйрек, өкпе сияқты органдардың бәрінің жұмысы жақсарады. Хиджаманың жалпы механизмі осындай. Кез келген адам хиджамадан кейін жеңілдік сезінеді, бірақ оның енді қарсы көрсеткіштері де бар. Мысалы, өте гемоглобині төмен адам, қаны аз адам жасатуға болмайды. Онкологияның 3-4 деңгейі болса керек емес, ол кезде уже ештеңкемен көмектесе алмайсыз. Және гемофилия, тромбоцитопения деген қан ұйымайтын ауруларды. Сәл ғана сізге кешірім сұрай отырып, мен телефон қоңырауын қабылдап үлгерейін, өйткені техникалық ақауларымен үзіліп кетуі мүмкін. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз, есенсіз бе аға?
Жақсы, бәрекелді. Айта қойыңыз. Мен сіздерге қойын деген сұрағымыз екі жин бастырмай қалады ауырым. Содан кейін белім. Белім қазір жамбастар келіп жатыр. Ол грижа шығады деп неге ғиметаға түскен едім. Грижа болмай шықты түсір дейді. Соларға қандай емдеріңіз бар, қалай емдеруге болады деген жоқ дейді. Жиені қазір 5-6 жыл болды жиені айықпазанда жүргенде. Екі врачтарға көрсем, жаңағы тиіп қалған дейді екі жиен дейді. Қайтып қалған дейсіз аға? Май таусылған дейді. Май таусылған дейді, иә? Аха. Жақсы аға. Алла шипасын берсін дейміз, сізге хабарласқаныңызға рахмет. Қазір алдыңызда отырған қыздарыңыз мейлінше қалай көмектесу жолын айтыпға тырысады. Сәлеметсіз ба? Сіздің айтуыңызға қарағанда, енді бел омыртқасы ауырған екі адамның бірінің тізесі де бірге ауырады. Сондықтан бұл кісінің жаңағы суығы күшті болуы мүмкін денесінде. Бұны енді емдеу барысында біз көбінде шөп дәріге сүйенеміз. Қазіргі таңда питабочкіде қоямыз. Енді соған отыру, 45 минут отыру арқылы, соған буалау арқылы, ине салу арқылы бұл ауруды жеңілдетуге болады. Бір 10 күн курс алсаңыз, жақсы болады. Сіздерде тек жеңілдету ма, жоқ әлде осыны түбегейлі емдеп шығуға мүмкіншілік бар ма? Ол енді ол науқастың өзін көруіміз керек. Жаңадан басталған түрі ма, енді бір 10 күннің ішінде ол барлығы бірдей жазылып кетуі екі талай. Өйткені ол созылмалы ауру бір адамдарда 10 жыл болады, 15 жыл болады. Жаңадан басталған түрлері кейбіреулер мүлдем ауырмай кететіндер болады. Енді ол аурудың салмақтылығына байланысты болады. Ревматоид полиартрит деген сіздер соны қарайсыздар ма? Қараймыз. Бұл ревматизм деген өте қиын дерт қой қасында. Не себепті болады осы? Үлкен жағынан біздің медицинада енді суықтан деп айтады бәрін. Одан кейін инфекция. Инфекция болады. Одан қол аяқтың жаңағы қақсауы, ақырын-ақырын оның бәрі жаңағы қисаюға әкеліп соғады, жаңағы үлкен кісілерді көп кезгеді. Бірақ енді ол қисайып кеткен жағдайда оған өте қиындау. Суықты кіргізіп алмау үшін қалай адам өзін-өзі сақтанып жүру керек? Бала шағасына, отбасына, отағасына, үйіндегі үлкен қария кісілер болатын болса, соған үйдегі отанасы қандай қамқорлық қылып, нені ескеріп жүргені жөн болады? Жылы киіндіріп, дұрыс тамақтандырып, мысалы үйдерінде. Көбірек ден сау болу үшін алдын ала әр қандай дұрыс тамақтан алу керек. Одан кейін сол жылы киіну керек. Әр мезгілдің өз киімдерін киіп жүру керек. Көп адамдар жаңа жеңіл жүру арқылы суық тигізіп алады, содан баспалене болады, содан ары қарай аурулар келе береді ғой. Жаңаға сөзіңіз жалғастыра кетсеңіз. Хиджама туралы бұл кісінің сұрағына қосымша айтып кетейін. Бұл медицинада гоноартроз деп аталады. Тізедегі сұйықтықтың азайып кетуі, соның нәтижесінде мына сүйектің бетінде не болады ғой, шеміршек. Сол шеміршек екеуі бір-біріне қажалып кетеді. Сосын ол мына жерде нерв кетіе бастайды да, уже ауру сезімін береді. Ол 4 деңгейге бөлінеді. Оның алғашқы бірінші, екінші деңгейі ол әлі де укол салып жаңағы емдеуге болатын жағдай. Емдеуге болады. Үшінші, төртінші деңгейінде мен пациенттерді травматологтарға өте көп операцияға жібергем. Бізде Қазақстанда өте жақсы жасалады тізеге операция. Астанада мен естуім бойынша, иә? Алматыда да, 7-ші қалалық больница бар, аурухана бар, 4-ші ауруханада да ешқандай жаңағы асқынусыз тізені ауыстыра алады. Ал енді мына жамбас қуысын ауыстыруда, сан сүйегін ауыстыруда кішкене қорқыныш бар, қиыншылықтар бар, бірақ тізе 100% деп айталам, солай жақсы ауысады. Бірақ енді манағы бірінші, екінші деңгейінде мен мысалы пациенттерді хиджамаға шақырып, солай емдеймін, себебі хиджама ол манағы мен айтқандай токсин, шлак, межтканевый жидкость деген керек емес нәрсенің бәрін сыртқа шығарып тастайды. И қан айналым дұрыс болғаннан кейін бұл органның қызметі жақсара түседі бұрынғыдан қарағанда. И бұл тізе деген бүкіл организмдегі ең үлкен буын. Енді сіз қараңыз, иә, өмір бойы ол сізді көтеріп жүреді. И еще
оның үстіне біз артық салмақ қосып аламыз. Оның үстіне баламызды, немесе тағы бір ауыр жүгімізді көтеріп аламыз. Енді ол тізе байқұсқа шынымен де обалық. Сондықтан мен мынандай кеңес берген болар едім. Артық салмақ жинамау керек. Бір 2 килограмм, 3 килограмм артық салмақтың өзі себебі мен... Жүрекке салмақ түсіреді, буындарға себебі. Иә. Соңғы істеген жұмыс орнымда тамыр аурулармен көп кездестім. Жай, вена, артерия деп бөлеміз ғой, оның ішінде атеросклероз бар, тамыры бітеліп қалады, немесе тромб тұрып қалады, мысалы, коронавирустың кезінде көп сондай болды. Енді соны... Қан айналымды жақсарту, көрдіңіз бе, бүкіл нәрсе қанға келіп тірелетті. Қан айналымды жақсартып, салмағын көбейтпей осылай өзіне қарайтын болса, и сіз жаңа айтып жатсыз ғой, қалай суықтан сақтануға болады деп. Мен ойлайым, өмір деген ол не, қозғалу. Қозғалу. Себебі ол қозғалғанда біз соны күрес деп қарамай, немесе соны бір диета ұстасақ та біз бір стресске түсеміз ғой, осы диета ұстап жүрмін, мен қиналып жатырмын, арықтап жатырмын деп. Негіз олай емес, бәрін тамақты да ішіп. Тамақты да ішіп, уақытымен ұйықтап, уақытымен суын дұрыс мөлшерде ішіп, уақытымен жаңағы қимыл әрекетін жасаса, еш адам ауырмайды деп ойлаймын. Бізде просто гиподинамия ғой қазір. Көбіміз соткада отырамыз, онлайн жұмыс істейміз, содан қозғалмаймыз, нәтижесі осындай. Сондықтан жаңағы хиджама туралы айтып келе жаттым да, мен ұмытқалым бар. Жақсы, біз оны әлі жалғастыратын боламыз. Неге енді кейде мына медицина емдей алмаған аурулардың түрін халық емшілігіменен оңай емдеп алып жататын тұстар болады. Мысалы, қателеспесем, осы біздің Алматы қаласының жаңа облыс аймағында мына онкология мәселесі бізде қазір өте өршіп тұрған мәселе. Енді бұны қаншалықты қай деңгейде емдейді мен айтып ақ қояйын, бірақ не себеп осы онкологияның осыншалықты өршіп қазіргі таңда мына өршіп тұрған себеп салдарының? Халық емшілігімен неге тез емделеді, неге біздің медицинада дұрыс емделмейді? Себебі біздің медицина адамды тек тән ауруына ғана бөліп қойған. Негізі біз жанынан да тәннен де тұрамыз ғой. Сондықтан бізде жаңағы тек кардиолог тек жүректі қарайды, невропатолог тек нервіне қарайды деген сияқты әркімді бөліп тастаған. Бірақ мен осы 6 жыл бойы, енді бір 60 жыл тәжірибем бар маман емеспін, бірақ 6 жылдың өзінде менің көзім жетті. Адам ең бірінші сөзден емделеді. Ол біздің бүкіл медициналық кітаптарда жазылып тұр, адам 90% сөзден емделеді деген. Енді мен келіп отырған адамға мәңіз деп анау дәрімді жазып бере салсам, ешкім одан жазылмайды. Немесе операцияға жібере салғаннан ешқандай пайда жоқ. Сондықтан менің енді тілім майдама білмеймін, менің пациенттерім маған көнеді, мені тыңдайды. Мен соны 15 минут прием болса, мысалы, мен соны жарты сағатқа 40 минутқа созып, сол адам толығымен түсініп кетсінші деп барымды беруге тырсам. Бірақ бізде халықта ол неге үйренбеген? Баяғы жаңа совет заманындағы кеңес үкіметіндегі сол қатаң тәртіпке үйренген, дәрігердің алдында сөйлемей отыру керек, қозғалмай отыру керек, артық қимыл істеуге болмайды деген сияқты. И менен сол тек дәріні ғана талап етеді. Маған бір май жағып бере қойшы. Енді мынау анау сүйекке дейін шіріп жатқан жерге ешқандай майзбен көмектесе алмайсың ғой. Сондықтан мен айтам, сіз алдымен мына механизмін түсініп алыңызшы, содан кейін сіз өзіңізді өзіңіз ақ емдейсіз. Жоқ, бұған қарағысы келмейді, бәріне бір чудо таблетка керек, бәріне ғажайып таблетка. Сондықтан халық емшілігі көбінесе сенімге байланысты ғой. Адам неге қатты сеніп тұрса, сол нәрседен тез жазылып кетеді. Мысалы, бір стақан қара суға сеніп ішсеңіз де, одан жазылып кетесіз деген сияқты. Осыған байланысты, мысалы, біздің исламда бар ғой, суға дем салып ішу, иә? Фатиха сүресін 10 мәрте оқып, дем салып ішсеңіз, шынымен де егер шын сенетін болсаңыз, одан шипа табасыз. Негізгі нәрсе сенім деген. Сенім, иә. Бастысы сенім. Екіншісі, онкология неге көп бізде? Осы істеген уақытымда 6 жылда мен соңғы жылдары онкологияны өте көп көрдім. Әрбір 5-ші пациент, әрбір 4-ші пациент. Неліктен іштен дүниеде енді келген балаға онкология қалай ол? Онкология шығады, себебі ана өзі
мынау жүктілік кезінде сақтанбаса, қазір стресс көп, әр нәрсеге ашуланамыз, бір сабырымыз жетпейді көп нәрсеге. Бір жаңағы ойланбай шешім шығара салатын кездерде, оның бәрі үшінші триместрдан бастап, оның бәрі балаға әсер етеді. Анау Пайғамбар сөйлесем. Жүктілік кезінде, яғни, дені сау ұрпақты дүниеге әкелу үшін, ана әуелі барлық жаңағы стресс дейміз ғой енді, көңіл құлазуынан сақтану керек. Содан? Сонда, анау Пайғамбар сөйлесемнің бір адам келіп сұрайды ғой, мен баламды қашан тәрбиелейін деп. Сол кезде сен кешіккен екенсің дейді, ол баласы құрсақ қойғанда айтады, құрсақтан бастауын керек еді деп. Тура осы сияқты біз осыны ескеріп, жүктілік кезеңін дұрыс өткізетін болсақ, яғни ер адамы, азаматы ол әйеліне жаңағы көңіл бөлетін болса, оған бір ауырлық түсірмеуге, бүкіл үй іші соған бір жағдай жасайтын болса, тіпті жалғыз үй іші емес, адам ең бірінші өзі жауапкершілікті өз алу керек қой. Ол өзі үлкен бір өмірді дүниеге алып келейін деп жатқандықтан. Жақсы, қазір біз сіздің әңгімеңізді одан әрі жалғастырамыз, сізде қосыла отырыңыз. Бізде тағы да бір телефон қоңырауы бар екен, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, сізді тыңдап отырмыз? Иә, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, мына сіздің программаны қарап жол отырдым. Өте қуаныштымын. Мен атымды ұмытып қалдым. Жақсы, жақсы апа. Ага. Протез, протез салу керек екен, е? Аха, жақсы апа. Егер мүмкін болатын болса, сіз өзіңіздің байланысы номеріңізді біздің редакторларға қазір телефон құлағында сізге жаңа қабылдаған қалдырып қойыңыз, бірақ қыздарыңыз қазір мейлінше жауап береді. Мен ойлайым, Алматыға келудің еш қажет жоқ, ол кісі Атырауда ма? Атырауда болса, Астана жақын болса, Астанаға бара берсін. Себебі Нұрсұлтан қаласында медицина өте жақсы дамыған қазір, себебі Астана болғандықтан кез келген жаңалық сол жерден басталады. Мен уже өзімнің практикамда көп көрдім, Нұрсұлтаннан өте жақсы нәтижемен шығып жатыр көп пациенттер. Жаңа буын аурулары арқылы мен оны өзімде естідім, сол жерде көп екен. Сондықтан беймарал деп айтайын ба, беймарал бара берсін. Енді сізде сөзге араласа отырыңыз, сіздің медицина орталығында қазір қаншалықты адамдар келуде, дәстүрлі медицинадан зардап шеккендер бар ма? Мүлдем дәстүрлі медицина олардың дертіне ешқандай емдік шара қонбағандықтан сіздерге келіп, сіздерден емделіп кеткен жандар бар ма? Енді бұл ортада біз дәстүрлі медицинаны жамандай алмаймыз. Әрине, ешкім жамандауға қақысы жоқ. Өйткені бұл мен өзім мамандығым бойынша да оқжетерапевтпін ғой енді. Сондықтан біз екі медицинаны бірлестіре отырып емдейміз. Сондықтан ол өте көп жазылып жатқан кісілеріміз де өте көп жаңағы. Өйткені бізде неге жаңағы сіз алдында айттыңыз, неге жаңағы дәстүрлі медицинадан гөрі мына халық жаңағы медицинасына жүгінеді дегенде, бұл ортада табиғи, таза, залалсыз өнімдер көп, табиғи шөптер. Кім өзін денесін улағысы келеді? Химикатпен ішкені жақсы ма, жоқ әлде шөп ішіп жазылғаны жақсы ма? Сондықтан жаңағы көп адамдар өз еркімен келіп сол медицинаға келіп жатыр ғой қазір таңда. Мына ине арқылы емдеу бар, сол ине де бар ма сіздерде? Бар, бар, ине де бар. Оның айырмашылықтары қандай жағдайда сіздер мысалы инеменен қолданасыздар? Сіздер қандай ауру түрлерін емдейсіздер, соны ашып айтыңызшы маған. Бізде енді мен ауру емдейтін ауруларымыздың өте көп. Емдемейтін ауруларымызды ғана айтайыншы мен. Емдемейтін ауруларымыз жаңағы біз рак ауруын емдемейміз. Сосын хирургический ауруларды емдемейміз. Сосын мына кожный ауруларды емдемейміз. Осы ауруларды емдемейміз. Осыдан қалған басқа аурулардың бәрін емдейміз. Бәріне жақсы, халыққа көмектесіңіздер. Бізде тағы да телефон қоңырау бар екен. Қабылдап үлгерейік. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Мына Сейжан жағынан мына емханаға барамыз, мына барамыз ауырлап тұр, омыр қата ұрады, жаңағы аяғы ұрады. Сол Сейжан ғана қарауға болады, қандай адрес бойынша?
А, жақсапа, жақсапа тай, аман болыңыз. Кішкентайыңыз тез рекем келіп кетуіне, біз шын жүрегімізден тілекшіміз. Екінші телефон қоңырау бар кен, онда қабылда білгерек. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, айта қойыңыз, тыңдап отырмыз. Мен дәрігер хирург деп сұрағым бар еді. Аха. Не, Орал қаласынан. Мен деген екі дізем ауырады сондық, не, жаңа медицина дейді, плазма, лишкинг дегенмен емделіп жүрмін. Сол емдеу бағытым дұрыс па екен. Ол біраз, былай, қымбатта біраз жақсы, әсер жақсы. Соны айтып кетсеңіз. Ол дізеңіз ауырғанына қанша болды, қалай ауырады? Діземнің ауырғанына деген 10 жылдай болып қалды. А, 10 жылда... 10 жылдай бойы ешқандай шара қолданба, дәстүрлі медицинаға бардыңыз ба, не деп қойды диагнозды? Бар көрген жоқпын, хирургта да емделіп жүрмін. Дәстүрлі медицинаға бармасаңыз, жақсы қазір әңгіменің ауанын түсінгендейміз, сізге көп рахмет, қазір жауап беруге тырысамыз. Ал ханымдар, жалпы ең бірінші меніңше ауырғаннан кейін адам дәстүрлі медицинаға барып не болып жатыр, не себепті деген оның себеп салдарын анықтау шарт. Одан кейін оның емдеу жолдарын өзінің еркіменен қайда емдеймін десе, солай жасау керек сияқты. Менің жеке өзімнің азаматтық пікірім. Сіздер не дейсіздер? Мысалы, мына кісіге хиджаманы айтты, қай жерде қалай екенін, және де буын, мына тізенің ауруына байланысты. Плазма лифтинг деген қазір беттер күтіміне де пайдаланады. Қаншалықты 10 жыл бойы дізенің ауруына плазма лифтинг ол дізенің емделіп кетуіне әсерін береді. Хиджама жайлы Егізбаев Сәтбаев көшесінің қиылысында Егізбаев 7-1 адресіне келсе болады. Мен парақшамды қалдырып кетсе болады. Телефон номеріме хабарласып тікелей келе берсе болады. Қабылдаймын иншалла. Екінші сұрақ тізеге байланысты. Манағы айтқанымда ғой, сенімге байланысты барлығы. Егер өзі сол плазматерапияға сеніп тұрса, қаншалықты қазіргі дізе ауруында плазма жаңағы? Плазма лифтинг бұл нет жаңағы жеңілдетеді ауруды, бірақ толығымен емдемейді. Сондықтан ол жерде қан тазарғаннан кейін қан айналым дұрысталады и өзінің функциясын дұрыс атқаруы мүмкін. Бастысы бұл кісіге отырып қалмау керек бір орында, аяғы осылай тізесі қатқан бойы отырып қалса, ол арғарай жүрмей қалу мүмкін, сондықтан үнемі қимыл жасау керек. Екіншіден, жаңа сіз айтып отқандай, дәстүрлі медицинаға бару керек, рентгенге түсу керек, оның бәрбірде несін, деңгейін анықтау керек, қай деңгей екенін. Содан кейін ғана барып, ем қолданған дұрыс. Ал ешінге көрмей тұрып, дәлелдемей тұрып, ем қолдана берген ол дұрыс емес деп ойлаймын. Сізде сөзге араласа отырыңыз. Бізде WhatsApp жүйесіне келген сұрақ бар екен. Сынықшылық, дем салу, хиджама, тамыр ұстап, диагноз қою секілді ем түрлеріне заманауи медицина қалай қарым-қатынас жасайды дейді Астана қаласынан. Заманауи медицинаның менше оған қарсысы жоқ деп ойлаймын. Өйткені тамыр ұстау дегенімізді айтатын болсақ, енді мысалы бір адам қатты ауырып тұрса осылай отырған дейді. Ол жерде жаңағындай өзі жоқ, жаңағы екіғі жоқ, ештеңе жоқ болған кезде тамырды ұстау арқылы ол кісінің жаңағы қай жері ауырып тұрғанын айырып, сол аралықта мысалы диагностика жасауға болады. Сондықтан қарсылық жоқ деп ойлаймын. Кеше мен ақпарат көздеріне қарап көрсем, бізде Қазақстанда әлі толық зерттелмеген ғой қазақ медицинасы, ал Ресейдің ақпарат көздерінде осы дәрігерлерден не алған екен. Анализ жүргізгенде солардың 60% медицинамен осы халық емшілігімен келіскен, бірақ көбінесе 60% фитотерапия, яғни шөппен емдеуге келіскен екен, ал мынау неге бару жаңағы белгілі бір дұғалармен емдеу дегендерге 30% ғана мән береді. Және сынықшылық деген ол қазақтың ежелден келе жатқан дүниесі ғой. Бұл адамды егер анатомиясын жақсы білетін адам болса, тіпті травматологтардан қарағанда да орнына дәл қойып салып беретін бізде сынықшылар бар. Бірақ оны тап кім екенін мен нақты білмеймін, бірақ сондай мәліметтер бар. Ал тамыр ұстауға байланысты Қытай медицинасында мысалы мынадай болған.
патшаның қызы ауырып қалады, үлкен бір патшаның. Сол кезде, сол қызды емдету үшін дәрігерді алдырады. Ол дәрігер тексеру үшін жіп байлайды, ана қыздың бөлмесіне кіргізбейді. Жіп байлап, сол жіп арқылы тамырының соғысын емдеуін тексереді. Сол кезде жаңа дәрігер біліп қояды, бұл қыздың тамырының соғысы емес, сөйтіп бұл адамдық емес. Сөйтсе тексерейін деп әдейі мысықтың қолына байлап қойған екен жіпті. Осыншалықты дәрежеде білетін болған. Яғни тамырдың қаншалықты ырғақты соғады, қаншалықты жиі соғады. Қазір бізде мысалы систола, диастола деп қана айтылады. Яғни жүректің қанды айдауы, немесе жүрекке қанның толуы уақыты ғана. Кәдімгі дәстүрлі медицинада. Ал мына тамыр ұстап білген мына Тілеуғабыл Өтебойдағұлы деген кісі 17 шақты ауруды осы тамыр арқылы білген екен. Тағы да бір 20 шақты ауруды жаңағы жөтелді осы кісі жазған екен. 200 диагнозды осы кітабында жазып кеткен екен. Сонда біз өзіміз қазақ бола тұра тіпті бұл кісі туралы ақпарат білмейді екенбіз. Бұл кісіден үйренетініміз көп сияқты. Мен қоса кетейін сөзіңізді бөліп ренжімеңіз. 1984 жылы бұл Қытайда дәлелденген. Кәдімгі мына дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұған жаңағы қол қойып сол жерде рұқсаттамасын берген. 200 қанша түрлі емге рұқсаттамасын берген. Мысалы 86 жылдан бастап қазір сол медицина әлсіздеп келеді. Қазір жаңа. Мен айтқан қазақ больницасы жаңа. Сондықтан ол бар медицина ғой. Тағы да бізге WhatsApp желісіне сұрақ келіп тұрған екен. Сәлеметсіздер ме? Красная волчанка деген ауру туралы не айтасыздар? Оның емі жоқ дейді. Қалай емделу жолдары бар және де халық емі көмектесе алады ма? Талдықорғаннан. Ол ауру өте күрделі аурулардың біріне жатады. Ол кожный ауруға жатады. Тер ауруларына. Сондықтан оған мен халық емі көмектесе алады деп айта алмаймын. Красная волчанка деген тер ауру ма? Тер ауру, иә. Қатқызы болып кетеді жаңағы. Теріде көрініс береді, бірақ ішкі органдардың көбі зақымданады. Иә, ішкі органдар жаңағы бүйрек, бауыр. Өмірге қажетті, маңызды деген органдардың бәрі зақымданады. Ол кезде тіпті адамның анализін бір тұрақты түрде ұстап тұру мүмкін емес. Ол не себепті бұл қайдан пайда болады? Бұл системный деп атынан аталып тұр ғой, жүйелі түрде ауырады бұнымен. Бұл өте сирек кездеседі, бірақ дәл қазір себебін ұмытып тұрмын, себебі бұл ревматологтар айналысатын дүниеде негізі. Біз хирург болғандықтан оған жауап бермейміз, біз сол кісіге бағыттаймыз. Себебі бір маман өзіне алып, олай жаңа жауапкершілікпен қарай алмайды. Жан жақты қарауы керек болғандықтан. Сондықтан теріде жаңа көбелек сияқты маңдайында қызарып көрініс береді, бірақ ішкі органдарды өте қатты. Ішкі органдарын бәрі бұзылады ғой. Бұзылады. Бірақ енді менің ойымша, ислам бойынша бүкіл аурудың емі бар. Емі жоқ, ауру жоқ. Ол барлығы жаңағы біріншіден сенімге байланысты, екіншіден жанындағылардың қаншалықты қолдау көрсетуіне байланысты, дұрыс маман табуына байланысты. Бұл жерде тек қана бір ғана маманға барып емес, дәстүрлі медицинаның халық медицинасында, хиджаманда барлық жағынан көру керек деп ойлаймын. Бірақ тағы да айтам, хиджама деген, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, бүкіл елге тек ақша табу болып кетті ма деп. Шынымен де бұл бір анықталған бір диагноздар бар. Мысалы, радикальное лечениесі тікелей қан қысымын түсіретіні белгілі. Соның емі. То есть бізге инсульт, инфаркт деген сияқты асқынудың алдын алады. Өлімге апарып соғатын диагноздардың алдын алатын болғаны үшін хиджаманы қолдануға болады. Бірақ енді оны бүкіл аурудың емі деп айталмаймыз. Және бүкіл адам жасай беру керек деп те қорқынышпен айтамын. Себебі хадис бар негізі, әр үйде бір адам хиджама жасай алу керек деген. Бұл енді профилактика ретінде қой, ауырмау үшін жиі жасап тұру керек деген сияқты. Ал негізі медицина мамандығын оқыған адамның анатомиясы мен жаңағы
таныс адам жасау керек деп ойлаймын. Себебі ол жерде қан шығады ғой. Қан деген ол инфекция. Оны мен ол таза емес. Ол адамға оңай көрінуі мүмкін. Былай тіліп-тіліп банка қоя салады, бітті кетем деп ойлайды. Бірақ ол жерде қаншама жаман энергетика шығады. Оның бәрін өзіңе қабылдасаң, сен шаршап қаласың. Жақсы, хош келдік. Сіздер көбіне жаңағы хиджама арқылы бедеулік дейді ғой мысалы. Қазіргі таңда жас келіншектердің енді ғана отау құрғандардың мынау бедеулікке ұшырап жатқанына не себеп, және осыған бірден бір көмек ретінде хиджаманы айтып жатады. Бұл қаншалықты пайдалы? Пайдалы. Бұл пайдалы, себебі енді нені баланы беретін Алла ғой, бірақ оған бір себеп жасауымыз керек. Ол үшін жаңағы әйелдің жыныс органдары дұрыс жұмыс жасау үшін, ол жерде әдетте не болады? Әдетте қабыну болады. Сол қабынуды алып тастау үшін, сол белгілі бір точкаларға хиджама жасалған кезде, ол жердегі қабыну факторларының бәрі, бос радикалдар деп аталады, солардың бәрі шығып кетеді. Соның нәтижесінде қайтадан дұрыс қанның жаңа балапан клеткалары шыққан кезде, жаңа иммунитет көтеріледі, сол жердің жұмысы жақсарады деген сияқты. Гормоналды фонда жақсарады. Осының әсерінен, мысалы, арасына кем дегенде 2 апта салып 3-4 мәрте, тіпті 5 мәрте жасатса, онда өте жақсы нәтижеге жетуге болады. Көбіне жасайтын хиджама түрлері сіздерде? Бізде қазіргі енді трендте болып тұрған ол косметологическая хиджама болып кетті. Мен негізі ерінетінмін соған, өте ұзақ процесс, себебі бүкіл беттің барлық жерін қамтып шығу керек. Ал денеге жасалатын ол 1 сағат, 1 жарым сағатта бітеді консультациясымен қосқанда. Ал бетке оған алдымен жаңағы чистка жасалады, тазаланады, ультра дыбысты тазалау, одан кейін механикалық тазалау жасаймын, оның өзі 2 сағат уақыт алады. Одан кейін барып хиджама жасаймын, әр точкасын, прям әр нүктесін не істеп шығу керек, қамтып шығу керек, сол кезде жақсы нәтиже береді. Сондықтан да қазір сұраныстың артқанына байланысты мен бағытымды косметологияны оқып алып, осы хиджаманы косметологиялық түрін қазір көп жасап жүрмін. Бұл жасартама не істейді? Жасартады, беттегі әжімдерді тартады, беттегі дақтарды кетіреді, коллаген, эластин деген беттегі жаңағы бетті әдем қылып сақтап тұратын өнімдердің шығарылуын жақсартады. Осының әсерінен, мысалы, әжімдермен, жаңағы дақтармен, түрлі күннен түскен дақ болсын, солардың бәрімен күресуге болады. И бұл өте жақсы нәтиже береді негізі. Кез келген косметологиялық процедураға қарағанда, косметологиялық процедуралар ішке кіргізуге бағытталған ғой, ал бұл сыртқа шығарып, организмнің өзін жұмыс жасауына мүмкіндік береді. Сол кезде организм толықтай дұрыс өнімдерді шығара бастайды бетіне. Ол да оған келсем, өйткені ол біздің тәжірибелерде бар. Жаңағы жасөспірім кезінде шығатында угрей дейміз ғой, бетке шығады. Соған да өте керемет көмектеседі. Одан кейін жаңа бізге де давлениесі жоғары кісілер келеді ғой. Қаншама дәрі ішсе де түспей қоятын болады жаңағы. Сол кезде біз жаңағы хиджама алу әдіс арқылы, он саусақтан алу арқылы, мына құлақтың ұшындағы точкалардан алу арқылы, жауырынан ауру алу арқылы бір 10-15 минутта кәдімгідей көзіңізді ашып жұмғанша осы препараттарды, себебі көп уақыт, ұзақ уақыт ішкенде адам жүрек жеткіліксіздігімен ауыратын болады да кейін, именно осы қан қысымына байланысты. Сондықтан бұл кезде керісінше препаратты тоқтатып, осы хиджаманы жаңағы өзінің схемасы бойынша алып жіберетін болса, ол өте жақсы нәтиже көрсетеді. Ертең хиджам орталығына барып отыратын сияқтымыз деп қояйын. Жалпы негізі қажетті ақпараттармен бөліскеніміз дұрыс қой. Негізі енді мына халық емі деп айтып отырмыз. Біз жалпы асылында халық емімен қазіргі заманауи дәстүрлі медицинаның артықшылығы, кемшілігі, қаншалық қауіпті, осы жағын негізгі ескеруіміз керек еді. Бірақ бағдарламамыздың аяқталуына бір 2,5 минут уақыт қалған екен. Мен бір сұрақ қояйын, осы сұраққа жауап бере отырып, өздеріңіздің соңғы әдемі тілектеріңізді айтып, біздің қыз кемшектерге айтатын негізгі жаңағы тілектеріңізді айтсаңыз. Жалпы халық емінің жалған нанымға құралған мынау дәстүрлі медицинаға қауіпті қатерлі жақтары бар ма мысалға? Осы жайында айтып кетсеңіздер, және де эфирімізді тамамдайық.
жаңағы бұл кісі атап өтті ғой, біз қандай ауруларда көмек көрсетпейміз деп. Ол мысалы жедел түрде ауырып тұрған болса, яғни острый деп айтамыз ғой, приступ ұстап қалды, қазір ол кезде халық емімен емделіп отыратын уақыт жоқ, ол кезде бару керек, хирургта операция жасалу керек деген сияқты. Немесе екінші жаңағы онкологиялық аурулардың төртінші, үшінші дәрежесі халық емімен күтпейді. Хиджаманда күтпейді ол, хиджаманда жасатып керек емес, ол кезде кәдімгі дәстүрлі медицинаға жүгінген жөн. Сонда сіз айтып кеткен жаңа, енді ол неге жатпайды деп жатырмыз ғой, халық еміне. Бақсы, балыгер, қанға құйыну, тағы басқа деген сияқты. Ондай өтірік наным сенімдерге керек емес барып. Қалған жағдайлардың бәрінде егер адам өзі соған сеніп тұрса, бастысы сенім. Екіншіден, жаңағы жан мен тәнді біз бөлмей бірге қарастыруымыз керек деп ойлаймын. Себебі, мысалы, менің бала күнімде есімде атам имам болған кісі, сол кезде ол кісі жерге аунайтын еді. Қыстың күні, қардың үстіне. Сол кезде жер оның жаман энергиясын алады. Сондықтан екі жан мен тәнді бірге алып, бірге емдейтін болса, себебі көп ауру адамдарға кейде ыңғайлы, тіпті өздері ауырғандары бір жауапкершіліктен қашу үшін солай ауырып жүре беруі мүмкін ұзақ уақыт. Сондықтан ауырмаңыздар деймін. Аха, рахмет, бәрекелді, бір ауыз сөз айтыңыз, эфирімізді аяқтайық. Бүкіл қазақстандықтар, бүкіл қазақтар, ауырмаңыздар. Сіздер ауырып еміз дегенше, ауырмаудың жолын іздеп, әрқашан дені сау, отбастарыңыз аман болып, жүре беріңіздер. Сізде ауырмаңыз, көптеп рахмет, эфирге шақырғандарыңыз. Жалпаларыңызда ешқашан жаңағы емхананың есігін ашып көрмеген адам отыр, ол жағынан мақтан аламын десем. Қадірлі телекөрермендер, осыменен сырласайық бағдарламасының бүгінгі санын тәмамдаймыз. Өздеріңізге қажетті ақпаратты алған боларсыз деп ойлаймыз. Тағы да айтамыз, ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол іздеңіз. Жан тыныштығын ойлаңыз, жүйке жүйесіне салмақ салмаңыз, ең бастысы жүрегіңіз тыныш болсын, жүрегіңіз жүрісінен жаңылмасын, жақсылық ойлаңыз. Жақсылық ойлаған адамға ешқандай дертте басқасы да жұқпайды. Келесі эфирде жүздескенше.